Бәріміздің балаларым бар, немерелер бар. Содан қорқынышты ғой. Мұндай жағдайда. Өзіңіз қандай қиындықтарға тап болдыңыз? Қазір касса жұмыс істемейді, банк жұмыс істемейді. Жоқ, ондай ештеңе жоқ. Тек қана сол банкомат кішкене болмаса. Наличка. А так бәрі жақсы. Осылай жақсы болады деп ойлаймын. Тек қана тыныштық болсын. Қазақстанның елім жаман болсын. Сол сөйлейтін. Біздің халық, қазақ халық, шыдампаз халық қой. Шыдаймыз, көтереміз осыны. Сабырлық тілеймін. Біздің президентке, Мырза Тоқаевқа денсаулық тілеймін. Осы жасап жатқан жұмысы еңбекті ол дұрыс сонда есеп шығарған тиісті болсын деп осы біздің мемлекетке түгел жақсы болды деп өзім ойлаймын. Вот, тиш келет, сабырлы болу керек, түгел жақсы болады деп. Істеп жатқан политикасы дұрыс, мен қолдаймын ожаған. Алдағы уақытта барлығы қалыпқа келеді деп сенемін. Баршамыз сабырлық сақтауға жет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.